Қостанай облысындағы ең ірі дән себуші Олжа агрохолдингі ауыл шаруашылығы күнін атап өтті. Салтанатты шарада қырманды алтын дәнге толтырған диқандар құрметке бөленді. Биылғы ауа райының қолайсыздығына қарамастан еңбек адамдары 280 мың тонна астықты қамбаға құйған. Бұл облыс бойынша алынған өнімнің 10-нан біріне тең. Шаруалар үшін биылғы жыл оңайға соқпат. 40 градусты құрғақшылық диқандарға мол шығын әкелді. Ал Олжа агросеріктестігі технологияға басымдық беріп, барлық қиындықтарды еңсере алды. Бидай бойынша гектарынан 37 центнердей өнім алдық. Шіліңгір ыстыққа қарамастан алқаптағы жағдай нөмі бақылауда болды. Егін себу шарттары ескеріліп, тұқым белгіленген тереңдікте өнді. Холдинг алқаптарынан 280 мың тонна астық орылды. Орташа гектар берекелігі 14 центнерден айналды. Ең маңыздысы біздің көңіл бөлетініміз болып, дұрыстап жоспарлау. Бізге егінімізді де жинап алуға, және де егінімізді егіп алуға да, және химиялық жұмыстарымызды өткізуге де үлкен әсер етті. Және де әр жұмыс орнында барлық біздің басшыларымыздың сөзінде болуы, барлық сол істеген жұмыстарымызды тиісті істегеніне қадағалауы осының бәрі үлкен маңызды әсер етті. Еңбек озаттарының үлесі ескерусіз қалмады. Биыл шаруашылықта 400-ден аса адам үздік шықты. Олардың қатарында отбасылық әулеттер мен бітімді бригадалар бар. Алексей Байназаров осында еңбеккерлердің бір тобын басқарады. Миллион теңге сыйақыдан бөлек Баннов ауылының механизаторлары озаттар туын ала кетті. Цифрландырылған комбайндарымыз бар. Кабинетте отырып, GPS көмегімен техникалардың қозғалысын, жанармай шығынын, жұмыс өнімділігін бақылай аламыз. Соңғы жылдары Олжа агрокәсіпорында жалақы 30% ұлғайды. Агромаусым қорытындысында еңбек сіңіргендердің 1%-ы жалақыға 20% үстемақыға ие болады. Данияр Султан, Ермек Ахмедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.